Ассалаумалейкум, сіздермен мен Айжан Айтқалиқызы. Бүгін сіздермен жұмыртқаны 4 түрлі әдіспен қуырып көргім келіп тұр. Сондықтан менімен бірге болып, каналыма тіркеліп, лайк басып, қоңырауша белгісін басуды ұмытпаймыз. Ең алдымен табамызды қыздырып, қызып тұрған табамызға жуылған таза жұмыртқамызды жарып саламыз. Майды абайлайсыздар, күйіп қалмаңыздар, май қызып тұру керек. Енді бетіне кішкене тұз себеміз да қақпағын жауып 1 минуттай қойып қоямыз. 1 минут уақытымыз өтті. Қараңыздар, астындағы әппақ жаңағы ағуызы кішкене күйіңкіреп, бетіндегі мына сарысы жабылады да ортасы піспейді. Осындай керемет болып шығады. Сондықтан сіздер де осылай жасап көріңіздер. Енді келесі әдісіміз, ол да осыған ұқсас, бірақ екеуінің айырмашылығы екі түрлі. Жұмыртқамызды осылай жарып аламыз, ортасынан бөліп, бетіне тұз себеміз да қақпақты мүлде жаппаймыз. Яғни осылай ашық күйде қуыратын боламыз. Бұл да 1 минуттай тұрады. Асты күйіп кетпеуі керек. Прозрачный сондай түсі сондай болып піседі. Осымен жұмыртқамыз дайын. Енді келесі әдісіміз біздің ол өте бір балаларға арналған десем де болады. Себебі көп балалар жұмыртқаның сарысы езіліп тұрғанды қаламайды, толық піскенін қалайды. Сол себепті жұмыртқаны осылай жарып аласыздар. Содан кейін бетіне кішкене қалауыңызша тұзыңызды себесіз. Одан кейін жайлап осылай сарысын мен бірге ақты араластырып қуыра бастаймыз. Өздеріңіз байқағандай арасында нандай нелер пайда бола бастайды. Бәрі бірігіп, қуырылып, кішкене жұмыртқа өсе бастайды. Сол кезде біздің жұмыртқамыз дайын болды міне. Сарысымен бірге ағы араласып пісіп шықты. Бұны көбінесе балалар жақсы көреді, осылай толық піскенін. Өздеріңіз жасап көрсеңіздер де болады. Керемет болып шығады. Мен өзім балаларыма осылай жасап бергенді жақсы көремін. Енді бізде келесі әдіс, ол яғни бір ыдысты аламыз да, оған жұмыртқаны салып, кішкене сүт құясыздар да, тұз қосасыздар да, осыны жақсылап араластырасыздар. Жақсылап араластырыңыздар. Сүт пен жұмыртқа толықтай бірігу керек. Сүт пен жұмыртқа біріккеннен кейін табамызға аламыз да, осы сұйықтығымызды құйып, омлет сияқты жұмыртқаны қуыратын боламыз. Ол да керемет әдіс. Бұлай табаға құйып жүресіздер. Егер қаласаңыздар, ортасына бір нәрсе салсаңыздар болады, салма салсаңыздар болады. Міне толықтай пісіп шықты. Енді осыны осылай рулет сияқты орап алып ұсынсаңыздар болады, әрлеп сәндеп. Осымен 4 түрлі жұмыртқаны қуырдық. Сіздермен бірге болған Айжан Айтқалиқызы. Ас болсын.